Ле Алатауында із-түссіз жоғалып кеткен бір топ альпинист іздестіріліп жатыр. Ақмола облысындағы Волгинка ауылында карантин жарияланды. Арыста 509 кәсіпкерлік нысан әлі де жөндеуді қажет етеді. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Іле Алатауында із-түссіз жоғалып кеткен бір топ альпинист іздестіріліп жатыр. Олар Қырғызстан территориясында жоғалған. Олардың бірі Александр Чичулин өкпе қабынуынан көз жұмыпты. Қалғаны екеуі Мұрат Өтепбаев пен Андрей Корнеев қиын жағдайға қалып отыр. Себебі құрал жабдықтарының бірқатар бөлігін жоғалтып алған. Қазіргі таңда Сыртқы істер министрлігі мен Ішкі істер министрлігі өзара жерлестерімізді құтқару жұмыстарын бастаған. Ал Алматы қаласының әкімі жоғалған альпинистерді табуға қырғыз тарапы көмектеседі деген сенімде. Сыртқы істер министрлігі мен ішкі істер министрлігінің байланыста жұмыс істеген жөн. Құқық қорғау органдары іздеу құтқару жұмыстарын бастады. Хан Тәңірі тауынан іздестіру орнына құрамында тауда жаяу жүріп іздейтін құтқаратын топ бар, тікұшақ жіберілді. Қиындығы сол тікұшақ биік шыңдардың үстімен ұша алмайды. Шыңның биіктігі 4,5 метр. Одан әрі қарай іздестіру тобы мен еріктілер жұмыстарын бастайды. Қырғыз әріптестеріміз қолдау көрсетеді деп сенеміз. Біз осы жағдайды жіті назарда бақылауға аламыз. Егер қандай да бір ақпарат шығып атса, жаңалық барысында сіздерге міндетті түрде жеткізетін боламыз. Сондай-ақ, екі күннен бері Алтай ауданында өз үйінің ауласында жоғалып кеткен екі жасар сәби де табылмай жатыр. Баланы іздеуге құтқарушылар мен полиция, жергілікті әкімдік өкілдері мен еріктілерден құралған 200 адам жұмылдырылған. Шығыс өңірлік аэроұтқыр құтқару жасағының мамандары қайынды өзенінің арнасын тексеріп ешқандай белгі таппаған. Ал әуеден дрон арқылы іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Бала жоғалған үйден 5 шақырым жерде өзен бойын бақылауда ұстау үшін мобильді де штаб құрылған. Іздеуші топ шөп басқан аумақтар мен шұңқыр құрларды, арықтар мен жертөлелерді, иесіз құрылыстарды тексеруде. Алайда құтқарушыларды алаңдататын үлкен мәселе үй ауласынан 20 метр жерде орналасқан қайыңды өзен ағып жатыр. Қауіп судан келді ме деген күдік бар. Волгинка ауылында карантин жарияланды. Ақмола облысының Аршалы ауданындағы елді мекенде өткен аптада сібір жарасының ошағы анықталған болатын. Қазір 5 тұрғын қауіпті вирусты жұқтырды деген күдікпен ауруханаға жатқызылған. Әзірге науқастардың жағдайы тұрақты дейді дәрігерлер. Лабораториялық зерттеулер де жүргізіліп жатыр. Оның қорытындысы бірер күнде белгілі болуы тиіс. Бүгін министрлік өкілдері таратқан мәліметке қарағанда ауылда барлық мал сібір жарасына қарсы сәуір айында екпе алыпты. Ал жарияланған карантин қыркүйектің 1-10 күндігінде алынып, мал мен өнімді тасымалдауға тек 15 күннен соң рұқсат етіледі. Еске сала кетсек, аталмыш індет осы ауылда соңғы рет 1998 жылы тіркеліпті. Өңірде Ақмола облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдіхалықовтың төрағалығымен құрамына денсаулық сақтау, ішкі істер органдары және төтенше жағдайлар департаменті өкілдері кірген сібір жарасы бойынша аумақтық штаб жұмыс істеуде. Қазір ауру ошағын анықтау, онда болған адамдардың тізімі нақтыланып жатыр. Сондай-ақ эпидемияға және эпизотияға қарсы вакциналау іс-шаралары да ұйымдастырылуда. Жалғастырамыз. Қажылыққа аттанған 2000-ға жуық жерлесімізге дәрігерлердің көмегі қажет болды. Оларға барлығы 21 медицина маманы қызмет көрсетуде. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы өкілдерінің хабарлауынша 5% бірін өтеуге аттанған отандастарымыздың басым бөлігі Сауд Арабиясына жедел респираторлық вирусты инфекциясымен барған. Олардың нақты саны 1150 адам. Асқазан, ішек жолдары ауруларымен 90 адам, оның 12-сінде өздеріндегі созылмалы ауруларының өршуі болған. Сондай-ақ жерлестеріміз жүрек қантамыр жүйесі аурулары және артериалды қан қысымының жоғарылауы байқалған. Өйткені Меккеде қазір ауа температурасы 45 градустан болып тұр. Келген қажылардың көбісі үлкен жастағы адамдар болғандықтан қан қысымының көтерілуі жиі кездесіп жатыр. Жүрек қан тамыр ауруларымен ауыратын науқастарымыздың, қажыларымыздың өздерінің бұрынғы аурулары өршу байқалып жатыр. Сонымен қатар асқазан ішек жолдарының аурулары кездесіп жатыр. Бұл жердегі тамақтың ерекшеліктеріне байланысты және қажыларымыз күні ұзаққа ғибадаттарын жасап жүріп қалу, сол себепті де асқазан ішек жолдарының өздерінде созылмалы ауруларының өршулері кездесіп жатыр.
еліміздегі барлық медициналық орталықтардың 30% ғана халықаралық стандарттарға сай екен дәлелдеп аккредиттеуден өткен. Қалған 70% әлі тапсырыс бермеген немесе тексеруден өте алмаған. Мемлекеттік сатып алу кезінде басымдық талаптарға сай деп танылған емханалар мен өзге де денсаулық сақтау ұйымдарына беріледі. Қазір бізде аккредиттеу мәселесі ерікті түрде іске асуда. Құны 500 мыңнан 2 миллион теңгеге дейін. Алайда алдағы 5 жылда міндетті тәртіпке енгізілуі мүмкін. Және ұсынысы мақұлданып, тексеруден өткен медициналық орталықтар 4 жыл сайын стандарттарға сай келетінін дәлелдеп, қайта кредиттеуден өтіп тұруы тиіс. Әрбір 5-ші ұйым өтпей қалады. Себебі олардың дайындық стандарттары 500 талап бар. 500 талаптың бәлен процентына жетпесе, олар өте алмайды. Мысалы, 65%-дан жоғары жинау керек 100%-дан алғанда. Сол 500 талаптардың ішінде аурухананың немесе емхананың барлық жерін тексереді. Өрт қауіпсіздігі, жалпы ғимараттың қауіпсіздігі, инфекциялық қауіпсіздік, дәрі-дәрмектерді дұрыс қолдана ма, дәрігерлер науқастарға дұрыс ем жазып бере ма, медбикелер дұрыс қарайды ма. У нас был случай, наша детская. Бізде бір жағдай болды. Елордадағы балаларға арналған инфекциялық ауруханаға берілген аккредитацияны кері қайтарып алдық. Себебі көптеген стандарттарға сай келмейді. Талаптарды орындамады. Халықтың тарапынан наразылық көп болды. Ал орталық аккредиттеуден өтпесе, мемлекеттік тапсырысқа қатысуда оған басымдық берілмейді. Яғни бюджет қаржысын алу қиынға соғады. Елімізде атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін 21 мыңнан астам отбасы нақты табысын жасырғаны белгілі болды. Мұны Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі анықтаған. Мысалы, кәмелетке толмаған екі бала тәрбиелеп отырған Алматы облысының 25 жастағы тұрғыны мамыр айында аталмыш көмекті алу үшін жүгініпті. Табыс ретінде ол жұбайының жалақысын 43 мың теңге деп көрсеткен. Бұл мәлімет міндетті зейнетақы жарнасымен расталып, отбасыға жылына 739 860 теңге мөлшерінде әлеуметтік көмек тағайындалған. Алайда шілдеде жұмыс беруші 1-90 үшін қосымша 77 100 теңге көлемінде зейнетақы жарнасын төледі. Осылайша өтініш берушінің нақты табысы айына 300 мың теңгені, немесе 2019 жылғы 1-90-да 900 мың теңгені құраған. Апат болған Арыс қаласында тұрғын үйлері толық бұзылған 100 отбасыға қос пәтерлі 52 коттеджден тұратын жаңа ықшамаудан салынып жатыр. Премьер-министр аталған қалаға жұмыс сапары кезінде тұрғын үй секторының білім беру және денсаулық сақтау нысандарының қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Бүгінде қаладағы 8637 тұрғын үйдің 97,4% жөнделіп біткен, ал 433 тұрғын қайта салынуда. Дегенмен үкімет басшысына қаладағы барлық 62 әлеуметтік нысанды күрделі жөндеуден өткізілу керектігі айтылды. Төртеуі толық қалпына келтірілуі тиіс. Асқар Мамин құрылысшыларға барлық жұмыстарды белгіленген мерзімде аяқтап, тұрғындар үшін барлық жағдайларды жасау керектігін атап өтті. Сондай-ақ тұрғын үйлерді салу сапасын бақылауды күшейтуді тапсырды. Шаһарда бұдан бөлек шағын және орта бизнес нысандарының 509-ы әлі де жөндеуді қажет етеді. Жергілікті кәсіпкерлер палатасы басшылығының сөзінше, қазірдің өзінде 316 бизнес нысаны жұмыс істей бастаған. 536 объект бізде анықталған болатын. 509 зардап шеккендер, 12 толық халқына келтіруге қажет ететін нысандар болып шықты. Осының ішінде қазір 316 объект бойынша халыққа өз қызметін жасап бастап кетті. Кәсіпкерлер күтіп отыр. 3500 консультация берілді. 2500-ден астам біз арнайы егов порталының бойынша анықтамаларын алып кәсіпкерлерге тікелей көмек көрсетіп жатырмыз. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасына қайта өзгерту енгізілмек. Бұл жайында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ресми сайтында хабарланды. Онда ақпарға қарағанда квазимемлекеттік сектордың субъектілерін тарта отырып, тұрғын үй салу құжатына түзету енгізілген. Оған сәйкес Бәйтерек девелопмент елордадағы проблемалық деп танылған нысандарды аяқтауға кредит беруді ұйғарған. Әзірге нақты несие сомасы мен пайыздық мөлшерлемесі белгісіз. Қаржы құрылысы тұралап қалған объектілерді аяқтауға және комиссия жарамыз деп тапқан ескі құрылыстарды бұзуға жұмсалуы қажет. Сондай-ақ жер учаскелерін сатып алу, жаңа көп пәтерлі тұрғын үйлер салу бойынша да арнайы аванс беру шарттары қаралған. Бүгінде Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 39 объект проблемалық санатқа тіркелген.
Ал Алматы облысы Каратоған ауылында 176 миллион тенгеге жүргізілген су құбырлары жарамсыз күйде қалған. Құрылыс компаниясы осы мекенде ауыз су мұнарасын салып, бірнеше шақырымға созылған құбырлар жүйесін жасаған. Жоба қолданысқа 2016 жылы берілу тиіс болатын. Алайда жүйестен шығып, тұтынушылар таза судан қағылыпты. Осыдан кейін жауапты органдар мердігердің үстінен қылмыстық іс қозғап сотқа берген. Бірақ кінәлі борышын өтемей жүр. Ауыл тұрғындары осы күнге дейін лас құдықтардан су тасуға мәжбүр. Олардың су жүргізу жүйесін жасау талаптарына әкімшілік жаңа тендер өткізуге күнде уәде беріп келеді екен. Қайта жасатамыз деді. Әнемі деді, жылда айтық болады, оған қалық ұжы үйреніп алды, оған не істе деді. Қалықтың ешқандай оған несі жоқ ол, әлгіз. Шамасы да келмейді. Енді ол, мына өкімет істегенге қол қалғаны кейін оны аяқтау керек қой. Аяқтап халыққа игілігін көрсету керек. 2015 жылы жаңағы бекітілген жұмыс кестесін сақталмауына байланысты және де жасалған жұмыстардың жоқтығына байланысты қағаз жүзіндегі жұмыстар іс жүзіндегі жоқтығына байланысты жаңағы аудан әкімшілігімен яғни ауданы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімімен 2015 жылы аталған мердігер ұйымды сотқа беріледі. Соттың шешімімен аталған мекеме реестр недобросовестных поставщиков дейміз ғой, жаңағы недобросовестный поставщик болып танылған. Елімізде кемелердің теңізде жүзудегі жаңа экологиялық ережесі бекітілді. Индустрия министрлігінің бұйрығы бойынша құжатты ластауға келетін кемеге май құю, жүк көліктерін жуу, теңізге су төгу сияқты операцияларды жүргізу тәртібі белгіленген. Сондай-ақ мұнай химиялық заттардың төгілуіне жол бермеу үшін кемелерде арнайы жабдықтар мен жүйе болу қажеттігі көрсеткен. Айта кетейік, қазіргі таңда Каспийде Қазақстанға тиесілі 300-ден астам кеме жүреді. Сондай-ақ 5-13 мың тоннаға дейін жүк тиелетін 12 сауда флоты. Мұнай кен орындар Нигерге арналған кеме және 60-қа жуық теңіз маңындағы мемлекеттерден келетін су көлігі бар. Шетелден бір ақпар. Ауғанстан астанасында жойқын жарылыс болып, 63 адам жан тапсырды. Жараланғандардың саны 180. Олардың дені тойға жиналған әйелдер мен жас балалар. Талибан қозғалысы шабуылға еш қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Ал ел президенті Ашраф Ғани болса, Ауғанстандағы барлық лаңкестік әрекетке осы ұйымның қатысы бар деп санайды. Жыл басталғалы Кабулде 17 рет теракт болды. Салдарынан 113 адам дүниеден озған. Бұл ресми мәлімет. Шын мәнінде жарылыс құрбандарының саны одан да көп болуы мүмкін. Себебі ресми органдар оқиға құрбандарының санын жасыруға бейім. Жиын тойға баруға қорқатын болдық. Бұл нағыз трагедия. Қаншама сәби қызық көреміз деп келіп жан тапсырды. Гонконгтегі шеру күшейіп барады. Бүгінге көшеге шыққандардың саны 2 миллионға жуықтады. Халық бейбіт марш ұйымдастырғысы келген. Бірақ жергілікті билік болса, қауіпсіздік үшін алаңда оған рұқсат бермегендіктен ызаға булыққандар полицияға қарсы шықты. Жалпы саны 7,5 миллион тұрғыны бар мегаполистегі шерудің басталғанына 2 айдан асты. Наразылықты ұйымдастырушылар экстрадициялау туралы заңға қарсы болған. Кейін олар билікті ауыстыруды талап етті. Бастапқыда бейбіт шеруге шыққандар кейін жаппай тәртіпсіздік жасап, ие бермей кетті. Әкімшілік ғимараттарды жауып, халықаралық әуежай жұмысына кедергі келтірді. Салдарынан 10 шақты адам жараланып, мыңдаған жолаушы діттеген жеріне жете алмай қалды. Біз марш ұйымдастырамыз дегенде үкімет рұқсат қағазын бермей қойды. Кейін полиция көшеде жүргендерге күш көрсетіп, қамауға кірісті. Көз жасаурататын газ пайдаланып, бейбіт халыққа қарсы қысым көрсетіп жатыр. Осы Гонконг халқын қолдаған шетелдегі Қытай диаспорасының өкілдері батыс елдерінде наразылық шеруін өткізіп жатыр. Канаданың Торонтосы, Австралия, Лондон және Парижде жиналған олар қаржы орталығының тынышын батысты қараңдатушылар бұзды деп отыр. Наразылық шерулері күшейгелі беріп, полиция 700 адамды қамауға алған. Шетелде жүрген қытайлардың осы мәселеге қатысты пікірі әр алуан. Бірі халықты жақтаса, енді бірі үкіметті қолдайды. Тағы бір топ Бейжіндегі билік қалаға әскер кіргізуі мүмкін деп алаңдаулы. Себебі полиция демонстранттарға ие болар емес.
Біз Гонконгте бейбіт тірлік болғанын қалаймыз. Гонконг халқымен бірге екенімізді, оларды қолдайтынымызды көрсету үшін шетелдегі барлық қытайлар бас қосып, мәселеге әлем назарын аударғымыз келеді. Негізі ол жақтағы тыныштықты батыс елдері бұзды. Студенттерге ақша беріп, айдап салып отыр. Олар бір қарағанда жақсылық жасаған болып көрінеді. Шын мәнінде наразылыққа шыққандар 200-ді саясат құрбандары. Ақшта рецессия болмайды. Трамп осындай мәлімдеме жасады. Тағы бір мәрте сайлауға түскісі келген президент Америка экономикасына шаң жуытар емес. Ол келесі жылы қаржы нарығындағы жағдай жақсарып, кірістің артатынына сенімді. Естеріңізге сала кетейін, сала мамандары 42 айында Ақшта дефолт болуы мүмкін деген болжам жасаған. Well, I tell you what, I sure don't see a recession. Рецессия болмайтынына сенімдімін. Шынымен, қаржы нарығындағы жағдайға алаңдағанбыз. Өткен аптадағы көрсеткіштердің нашары болғаны рас. Дегенмен, екінші жарты жылдық қорытындысына жасалған болжам жағымды. Сол себепті құрдымға кеттік деп шу көтеруге еш негіз жоқ. Сингапур зейнет жасын 62-ден 65-ке дейін ұзартты. Себебі халқы қартайып барады. Бұл елде 2021 жылы сайлау болады. Билік елдің жағдайын жақсартуға күні бұрын кірісіп кетті. Үкімет ұлттардың, қарттардың орнын басатын жастардың білім алуына мол мүмкіндік ұсынып отыр. Қыруар қаржы бөліп жатыр. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Сингапурлықтар 65-ке келген соң зейнеткер атанады. Дегенмен жұмысын қимайтындарға 70 жасқа дейін жүре тұруға рұқсат етілді. Олар айлықпен қатар зейнетақысын толық алатын болады. Осы мақсатта қазынадан 4,4 миллиард доллар бөлінген. Бұл қаржыға қарттарға медициналық көмек те көрсетіледі. Бүгінде Сингапур халқы ұзақ жасайтын елдердің көшін бастайды. Қариялардың дені 85-тен асқанда дүниеден озады. Биыл Сингапурдегі экономикалық ахуал жақсы емес. Үкімет болжамына сүйенсек, жыл соңында өсім 1%-ға дейін кемиді. Оған АҚШ пен Қытай арасындағы да шиеленіс әсер етті. Осыны ескерген оппозиция биліктің шешіміне қарсы шығуда. Олар 60-тен тергендердің барлығы жұмыс істеуге құлшынып отырған жоқ. Салдарынан еңбек нарығындағы жағдай ашарлайды дейді. Бірақ қазір үкімет бұл пікірге дес берер емес. Жастардан үміт күткен олар білім беру саласына бөлінген қаржыны 1 миллиард долларға дейін көбейтті. Табысы төмен, әлеуметтік әлжуаз топтарға арнайы субсидия бөлінеді. Колледж студенттеріне де қаржылай көмек көрсету жоспарланған. Билікке қарсы топ осындай шығынды көбейтіп, зейнетке шығу жасын ұзартқан қанша ел мен жерді сақтап қалудың амалына кірісу қажет екенін ескертті. Себебі жаһандық жылыну салдарынан мұхит жағалауындағы шағын мемлекеттің жойылу қаупі жоғары.